Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі онлайн тәрбие сағатымыздың тақырыбы тәуелсіздік бабалар аманаты. Мақсат сіздердің өз ұлтыңызға деген сүйіспеншілігіңізді арттыру. 1991 жылы 16 желтоқсанда Қазақстанның жоғарғы кеңесі тәуелсіздік пен мемлекеттің егемендігі туралы заң қабылдады. Қазақстан төл теңгесін енгізді, шекарасын бекітті, дербес қарулы күштерін жасақтады, Біріккен ұлттар ұйымына мүше болды, мемлекеттік рәміздерін бекітті, әлемнің 100-ден аса елімен дипломатиялық қарым-қатынас орнатты, өзінің астанасын ауыстырды. Қазақстанның тәуелсіздігін ресми түрде ең алғаш болып мұхиттың арғы жағында жатқан Америка құрама штаттары мойындады. Екінші болып Қытай, содан соң Ұлыбритания мойындады. Оның артынан Моңғолия, Франция, Жапония, Оңтүстік Корея және Иран ислам мемлекеті мойындады. Міне балалар, бүгінде Қазақстан әлемде өзіндік орны бар мемлекетке айналды. Қанша жырласақ та артық емес. Бұл бастамаға сіз де қосылыңыз. Тыңдаңыздар, құрметті қарсы алушылар. Алматы 2, Нұрсұлтан Нұрлы жол бағытындағы нөмірі 3. Арайлап таным, асқақ